1998 жылы сол кездегі Ақмола 15 жыл өткен соң әлемдік деңгейдегі сұлу шаһарға айналады десе, сенетін кісі көп болмас еді. Дегенмен ақылдың күшімен, адамның ісімен, қаржының қауқарымен мүлдем жаңа қала салынды. Бірақ алда Экспо 2017. Оған бүгінгі Астана дайын ба? Президенттің осыған дейінгі жасаған сын ескертпелері түзетілді ме? Жалпы елорданың ертеңгі жоспары қандай? Анықтап көрейік. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар, бағдарламамызға қош келіпсіздер. Сонымен алаң бағдарламасының кезекті тақырыбы Астананың 15 жылдығына арналып отыр. Осы уақыт аралығында кіші қаладан аймақтың саяси орталығына айналған Астана қандай жетістіктерге жетті? Бүкіл республикадан көшіп келген біздің тұрғындардың әлеуметтік проблемалары шешіліп жатыр ма? Қаланың бас жоспары алдағы уақытта өзгеруі мүмкін бе? Астана Экспо 2017 көрмесіне дайындалып үлгере ме алдағы 4 жылда? Аталған сұрақтарға жауап іздемес бұрын қысқаша сюжетке кезек берсек. Биыл елордамыздың Алматыдан Астанаға ауысқанына табаны күректей 15 жыл толады. Осы мерзім аралығында Астананың аймақтық қаладан халықаралық шаһарға айналғанына көз жеткізу қиын емес. Жаңа жұмыс орындары ашылып, зәулім ғимараттар салынып, перспективалық жоспарлар жасалынған соң жұрт жайлы қалаға жақындай бастады. Сонау 1998 жылы халық саны бар болғаны 275 мың болса, бүгінгі таңда бұл сан 800 мыңға жетіп жығылады. Талай халықаралық форум, саммиттерді өткізіп, Орта Азияның саяси орталығына айналды десек артық емес. Дегенмен қаланың кеңеюі мен шарықтауында кейбір қиындықтардың орын алатыны рас. Жақында Астананың дамуына қатысты өткен мәжілісте президент біршама түйткілдің басын шалып кетті. Басқосуда паркингтердің жетіспеушілігі, жер телімдерінің тиімсіз сатылуы, тас жолдардың сапасы сөз болды. Аталған мәселелерді дер кезінде шеше алмаған Алматының ащы тәжірибесі әлі де көптің есінде. Қымбат пәтерлер, кешкі жол кептелістері, азық-түлік қауіпсіздігі, заңсыз мигранттар бұл да шешімін таппаған ірі қаланың кезекті проблемалары. Бірақ Экспо 2017 халықаралық көрмесі Астана үшін жаңа жоспарлар мен жаңа кедергілерді дайындап отыр. Алдағы уақытта 100 гектар жерге ғимараттар, көрме үйлер, сауда үйлерін, тас жолдарды, тұрғын үйлерді салып үлгеру қажет. Оған қоса барлық құрылыс объектілері табиғи энергия көзімен қамтамасыз етіліп, қаланың жасыл орамының негізін құрамақ. Ал жолаушылар қалаған жеріне еркін қатынау үшін жеңіл рельсті трамвай іске қосылуы мүмкін. Ол жоспарларды жүзеге асыру арқылы Астана ақылды немесе парасатты қалалардың қатарына кіруі тиіс. Ол үшін инновациялық технологиялар қалалық коммуникацияда күнделікті құралға айналу керек. Яғни жедел жәрдем шақыру, қауіпті жағдайды хабарлау, энергия көздерін үнемдеу, оңай әрі ыңғайлы қалыпқа түсуі қажет. Қазірше мұның барлығы тек жоспар. Алда 4 жылдық мерзім. Осы уақыт аралығында қала басшылығы, үкімет, президенттің сыны мен заман талаптарын ескеріп, межел мақсатты іске асыруға міндетті. Себебі Экспо көрмесі тек қаланың ғана емес, мемлекеттің де дамуына серпіліс беретін маңызды шара. Ал осы мүмкіндікті кім қалай пайдаланады? Бұл тек көрме өтетін елдің азаматтарына байланысты. Оны Экспоның ғасырдан артық тәжірибесі дәлелдеп берді. Енді жоғарыда тізілген түйткілдерді тиімді шешу үшін не істеу қажет? Әділ Мырза, алғашқы сауал өзіңізге. Тарихын білмеген елдің енді болашағы да кемел болады деп айта алмаймыз. Сонау 94-95 жылдары Астана ауысады деген әңгіме шыққан кезінде бұл хабарды әркім әртүрлі қабылдады. Сол кездегі жалпы ішкі жағдай қандай еді? Саяси жағдай. Астана ауысуға қатысты. Астананың ауысуы туралы әңгіме басталған кезде жалпы шындығын айтуымыз керек. Алматыда жинақталған, сол жерде тұрақтаған елдің ең көз ашық көкірегі ояу азаматтары интеллигенция сол Алматыда болатын. Көпшілігі бұл бастаманы бірден қолдады десек қателескен болар едік. Өйткені жасыл желегі көп таудың етегінде тұрған керемет Алматыдан ешқандай инфрақұрылымы әлі дамымаған
Сарыарқадағы Ақмолаға көшу кішкене қораштау естілетін. Бірақ бұл мәселе қоғамның көкейіне жетерліктей президенттің өзі де мынау ақпарат құралдары арқылы көп жұмыстар жасалды. Өйткені Алматының болашағының тарылып бара жатқаны сөз болды. Біріншіден, Алматының тұрған жері Қазақстанның қиыр оңтүстігінде орналасқан. Содан кейін біз бір мәселені міндетті түрде айтып кетуіміз керек. Ол кездерде мынау солтүстіктегі көршімізде әңгіме басталған. Мына Қазақстанның солтүстік аймақтары Ресейдің қарны. Соның бауыры деген сөз айтылды. Ол жай сөз айтылған жоқ, сол кездегі ең мықты деп аталып жүрген Солженицынның аузымен айтылды. Сол кезде біз бәріміз ойланып қалдық, мыналардың пиғылы жаман ғой. Егер олай бола беретін болса, мына солтүстік аймақтар өліп кетуі де мүмкін еді. Өйткені тұрғындарына байланысты. Мінекей сондықтан осының бәрін моншаққа түсірген кезде президенттің бастамасы өте салмақты бастама, келешегі зор бастама екенде элитаның да, жоғарғы интеллигенцияның да, жастардың да, қарапайым халықтардың да көз жетті. Ол кездегі саяси жағдай солай болатын. Қуаныш мырза, енді сол жылдары алғашқы көшпен келген азаматтардың бір өзіңсіз. Ол процесс бірнеше уақытқа ұласты. Бұл кезде мемлекеттік қызметті басқару, ішкі жағдайды қадағалау секілді маңызды мәселелер бақылаудан сырт қалып қойған жоқ па сол кезде? Мен енді бұл Астана қаласына 2005 жылы келдім. Әдекең сияқты басынан болған жоқпын. 2005 жылы сенаттың депутаты болып сайланғаннан кейін келдім. Одан бұрын аудан әкімі болып істеп жүрген кезде келіп командировка болып келіп мәселе шешіп отыратынбыз. Жыл сайын декабр айында елбасы жинайтын, сонда әкімдер сол жиналыстарға қатысатынбыз. Енді сол жылдармен салыстырғанда енді өзгеріс енді керемет қой, аспан мен жердей ғой мысалы. Енді бұның енді бір жақсы жері, ел басқарудағы елімізге тигізген әсері жан жақты, саяси жағынан болсын, экономика жағынан болсын, мәдениет жағынан болсын, бұл өткен еліміздің ортасында. Ал енді сол кездегі азаматтар айтады, мысалы енді бұл енді шындық болғаннан кейін ашық айта беруге болады. Троллейбуста, автобуста ішінде жаңағы көшеде келе жатса, әр 10 адамнан бір ғана қазақ көрінетін көшеде. Сонда кейбір жігіттер айтады, осында оқыған студент жастар бар, автобустың ішінде келе жатып қазақша сөйлесіп қалсақ, сен неге қазақша сөйлесесің? Сен бұл жерде давай, біздің тілімізде сөйлесіп деп жаңағы басқа ұлттың азаматтары сонда үлкен жаңағыдай әңгіме айтады екен. Қазір көрсеңіз, 10 адамның 9-ы қазақ, бәрі өзіміздің қаракөз азаматтар, жастар мысалы. Жаңағы бүкіл дүниежүзілік орталық қайналды деген бір премьерін айта кетейін. 2012 жылы осы Астанада 18 рет ірі халықаралық іс-шаралар атқарылды өткен жылы. 600-ден астам республикалық көлемдегі үлкен іс-шаралар атқарылды. Осының өзі Астананың бүкіл дүниежүзіндегі үлкен орталыққа айналғандығын көрсетеді. Түсінікті, рахмет. Қамал мырза, кез келген қаланың дамуында оның артықшылығы, кемшілігі, жетістігі барлығы болады. Жақында Астана қаласының дамуына қатысты өткен мәжілісте президент 15 жылда шешілмеген біраз проблемаларды тізіп берді. Паркингтің жетіспеуі, жол мәселесі, басқа да басқа. Тек қана жолды салуға соңғы жылдары 100 миллиард теңге бөлінген. Халық бар болғаны 800 мың. Енді өзге ірі мегаполистермен салыстырған кезінде тым көп емес, оны мойындайық. Бірақ аталған проблемалар неге әлі дейін шешілмей келе жатыр? Қалай ойлайсыз? Қала болғаннан кейін проблема бар. Ал енді оның ішінде мәселен жолды проблемасын елбасы да қозғап отыр. Бұл жолдың сапасында. Қазақта сөз бар, ана арзанның сорпасы татымайды деп. Содан біз қаржыны жөндеп бөліп, шетелдегіде, Европадағыдай, Америкадағыдай, Қытай үйренетіне бар жолды ақшаны аямай жөндеп жасауымыз керек. Одан біз ұтамыз неге, ол бір рет жасасақ, ол 10 жылға дейін, 5 жыл, 10 жылға дейін ол жол мұрты бұзылмай тұрады олардың жолдары. Бізде қыруар ақшаны төлейміз, келесі жыл қыстан аман есен, қыстан аман қар кеткеннен кейін әне бір жер тесік, әне бір жер шұңқыр, тағы да басқа-басқа болып кетеді. Бұл жерде бір рет көбірек ақша нетіп,
кәдімгідей жол салу керек. Ол мұрты бұзылмайтындай шетелдіктің технологияларымен, керек болса сол жердің фирмаларын шақыру керек. Бұл бір. Екіншіден бұл қалада қазір қандай керемет қала, сұлу қала. Енді ол мақтанымыз, мақтанышымыз да. А бірақ кейбір жап жаңа ғимараттардың плиткалары ана бір жерде түсіп кеткен, мына бір жерде түсіп кеткен. Бүкіл архитектуралық пошымын бұзып атыр мәселен. Сол неге арзан сорпасы сатмайды деп арзан құрзан бір плитканы қояды, оның орнына келіп басқа түсті плитканы жапсырады, таза жама болып шыға келеді. Осыны әкімшілік көріп атқан жоқ па? Ауданның әкімі көрмейді ма? Қаланың әкімшілігі бар азаматтар, соңырағының барлық министрлердің адам өкімет көрмейді ма? Оның бәрі көз алдында тұрған мәселе. Ал енді тағы айтайын деген нәрсе, мынау қымбатшылықты өте дұрыс айтылып жатыр. Елбасы да өте жақсы айтып кетті бұл туралы. Бізде мынау қымбатшылықтың бұл нені білдіреді? Біздегі мынау децильный коэффициент деген болады. 10% ең бай адам қоғамда, 10% ең төмен деңгейдегі, тұрмыс деңгейі төмендегі адамдардың салыстырмасы болады. Ол 10 еседен артық кетпеу керек. Бізде сол децильный коэффициенттің деңгейі өте жоғары болғандықтан мынандай шараға алып келеді. Кедейдің шамасы мәселен орта... Соңғы есеп бойынша 27 есеге кетіп қапты. Енді ол болмайды ол. Жалпы мынау ғалымдардың есі бойынша 10 еседен артық болса, бұл қоғам әлеуметтік дағдарыстың зонасына кіреді. Соның несіне кіреді. Бұл өте үлкен проблема, бұны мемлекет деңгейде шешіп, бақылап отырмаса, шексіз кете берсе, ол ертең бір деңгейге келіп соғуы мүмкін. Рахмет. Енді қаланың барлық ішкі және сыртқы проблемаларын өздеріңізден сұрауға мәжбүр болып отырмыз. Себебі Астана қаласының әкімшілігіне хат жазып хабарластық ресми түрде. Бірақ өкінішке орай олар жауапты қызметкерлерді бас сәулетшісін жіберуден бас тартты. Енді неге екенін тек қана өздері біледі. Кезекті сауалды Ерлан мырза өзіңізге қойсақ. Қателеспесем, осы Астанада сонау 1996 жылдан бері тұрсыз. Барлығын көрдіңіз. Үйдің жетіспеуінде, жатақханадан тұруды да, басқа да, басқа да. Негізгі астаналықты тұрғынды мазалайтын проблемалардың, негізгі проблемалардың тізімі қандай бүгінгі күнде? Қазір қарап отырсаңыз, шынымен-ақ біздің астанамыз жылдан жылға жақсы өсіп келе жатыр. Біз мен енді алматылық болғаннан кейін сол 96-97 жылы өнер академиясын бітіріп осы жаққа жолдамамен келгенбіз. Мен де өзімді ойлағанмын, осы бір жыл жолдамамен жұмыс істеп кетемін, соң қайтып Алматыға кетемін ғой деп сөйтіп жүргенмін. Көп адам сөйтіп ойлаған ғой жалпы. Сөйтіп жүргенімде 15 жыл болыпты әлі кетемін деп. Бірақ енді Астана көз алдымызда өсті, Астанамен бірге біз де өстік. Енді бұл өмір болғаннан кейін, тағдыр болғаннан кейін проблема деген көп. Оны адамның өзіне байланысты дейм, ол проблеманы шешу де, шешілмеуі де әркімнің өзіне байланысты. Сол негізгі проблемалар қалай? Негізгі проблемалар сонда үй мәселесі ғой, жас семьяларға, жастарға көбінесе сол үйдің проблемасын шешіп берсе, қазір Астанамыз көркейіп отқаннан кейін енді көп қызығушылық осы Астанаға ғой, бәрі көшіп келеді, көргісі келеді, жұмыс істегісі келеді, өздерінің үрім бұтақтарын осы Астанадан өрбіткісі келеді. Сондықтан енді көбісі ең бірінші мәселе сол үй проблема. Үй деп ойлаймын. Содан кейін ары қарай жұмыс бар. Үй болса бәрі болады дейді ғой бізде. Үй болса күйде болады дейді ғой сол сияқты. Рахмет. Төребек мырза, жаңағы Ерлан мырза айтқан үй мәселесін шешу үшін үкімет Самұрық қазынаға жыл сайын бірнеше миллиард теңге аударады. Өзінің жеке бюджеті де бар. Арнайы қорда құрды. Жылжымайтын мүлік қорын. Енді сол миллиардтардан бүгінде нәтиже бар ма? Алматы Астана қаласы бойынша 21 қаңтарылған объектіні біздің осы компания қаржыландырылды. Компания арқылы қаржыландырылды. Сөйтіп миллионға жоқ шаршы метр пәтер берілді. 7000-дай пәтер болу керек шамамен. Сол жұмыстардың нәтижесінде 3000-ға жоқ дольщиктер дейді ғой, үлескерлердің мәселесі шешілді. Ал енді бұл біздің жаңағы стратегиялық бағыттың бірінші бағыты еді. Бұл бағытты ойдағыдай біз аяқтадық деп ойлаймыз. Қазір енді екінші бағытқа көшіп жатырмыз кешегі. Ол қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы. Қолжетімді баспана 2020. Төребек мырза, енді қараңыз, сол 2008 жылдары қаншама азаматтар үлескер боламын деп аузы күйді. Оны жасыра алмаймыз. 7000-ға жуық пәтерді үлескерлерге үлестіріп бердіңіздер. Енді осы игі шаралар пәтер бағасының тұрақтануына, төмендеуіне әсер етті ме? Жалпы өздеріңіз былай анализ жүргіздіңіздер ме? Мониторинг дегендей. Әсер етті деп ойлаймын мен.
Жоқ, енді ол айта салуға болады. Бірақ енді нақты цифралар. Нақты цифралар жоқ, мен ондай статистика жаңағы негіздеме жасаған жоқпыз. Тағы да сұрақ қоюға болады ғой жаңағы. Неге бізде құрылыстың сапасы төмен бір жағы. Екінші жағы, неге оның әрбір шаршы метрінің бағасы қымбат? Жаңағы айтып өткен жолы елбасы Астана қаласының активі мен жиналыс өткізгенде айтты ғой. Мысалы, Прагада 2,5 мың доллар бір квадратный метр мысалы. Парижде 3 мың, а бізде 4 мың, 5 мыңға дейін шығып кеткен жағдайлар бар дейді. Бұл енді үлкен проблема қойсам деп. Біз қол жетімді жаңағы тұрғын үй деп айтамыз, ал енді оған ешкім қол жетпейді ғой. Сол себептен осының төңірегінде үлкен жұмыстар атқару керек. Самұрық қазына болсын, қала әкімшілігі болсын, үкімет болсын. Өйткені Астана бұл Астана. Жұрттың бәрі Астанаға келгісі келеді. Алмат мырза, өзіңіз енді журналист ретінде шетелдік іссапарларға жиі шығасыз. Президент айтқандай, ең басты мәселе Астана болсын, жалпы аймақтық қала болсын. Бүгінгі туристерге, туристердің қоятын басты талабы ол қаланың ыңғайлығы. Сол Нью-Йоркте Уолл-стрит болсын, басқа-басқа. Бізде осындай халық еркін серуен дейтін ыңғайлы жерлер көп пе? Жалпы сол шетелдік қалалармен салыстырып көрсеңіз, өзіңіздің бағаңыз қандай? Шетелде болған кезде ол жақтан көреміз. Ғимараттарды көресіз, жаңасында көресіз, ескісінде көресіз. Сонау тарихтың қойнауынан келе жатқан ғимараттарды көреміз. Бірақ десек те Астананың қазіргі келбеті бұл өзгеше. Басқа шетелдің қазіргі жоспарларымен салынып жатқан, олармен салыстыруға келмейді. Дегенмен де бізде қазіргі басты бағанан бері айтып жатыр ғой, басты базына бірінші тұрғын үй мәселесі. Бұл мәселені баяғыдан айтып келе жатыр, бұл әңгіме тіпті жауыр бола бастады. Себебі үйдің бағасы қымбат екен, ол бесінеден белгілі, жастардың оған қол жетпейтіні тіптен белгілі. Ал негізгі мына туристер келген кездегі бізде мына паркинг деген мәселе бар. Қай үйдің алдына барсаңыз да, сол үйдің алдынан шыға алмайсыз. Я көлік кептелісі емес, көлік кептелісінен бұрын мына үйлердің алдындағы паркинг мәселесі шешілмеген. Біріншіден бұны елбасының өзі қадап та айтты. Екіншіден біздің мына шетелге барған кезде көретініміз біз тазалық. Біз Астананы жасыл желекке айналдырамыз деп отырмыз ғой. Қалай жасыл желекке айналдырамыз? Егер қоқыстар сол күйі жолдың шетінде жатады. Мен айтпаймын енді тазартатын орындар тазартпай жатыр деп тазартатын шығар. Бірақ дегенмен де осының өзі қаланың бір келбетінен кірігін келтіреді. Алмат мырза, ол бәлкім әкімшіліктің жұмысынан көріп халықтың мәдениетінің деңгейі емес пе? Жоқ, соған келеді. Себебі мынау баяғыда ағаларымыз білетін шығар, мәскеулік менталитет деген болды. Московский менталитет дейді. Қазір енді бұны бізге енді сондай бір астаналық менталитет дегенді жасау керек шығар мүмкін. Асқар мырза, сол Астана қаласының дамуына қатысты өткен мәжілісте президент айтқан сындардың бірінде ол қаланың ішкі инвестициясы болды. Өздеріңіз білесіздер, Астана жаңа қалатты арнайы экономикалық аймақ бар. Бірақ келіп кетіп жатқан инвестиция шамалырақ деді. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, бұл енді статистикалық мәселе. Ал енді қарапайым көзбен қарасақ, осы кәсіпкерлер Астана қаласында екі ақ салаға ақша салатын сияқты. Бірі ол құрылыс, барлық жерде кәсіпкермен сөйлесе қалсаң, маған объем бар ма дейді мәселе. Екіншісі, ол сауда үйлері немесе базар сияқты. Ал басқа салаларға біздің бизнесмендер неге қаржы салмайды? Қалай ойлайсыз? Енді біздің Астананың орта кіші бизнесті айтып кетсек, былтыр 2012 жылы салық жағынан ғана 130 миллиард теңге берді біздің бизнесмендер. Астана ғана. Ең кішіден 165 мың адам жұмыс істеп жатыр қазір. Кіші орта бизнестің ішінде. Оның шығарған өнімі 1 триллион 52 миллиард теңгеге шығарды. Оны айтсақ енді бәрі құрылыспен базарлар беретін болса, мен қатты оған сенбеймін. Неге десеңіз? Яғни басқа салалар дамып жатыр дейсіз ғой? Иә, дамытып жатырмыз. Дамытып жүрген мемлекеттерге салыстырсақ, мына Францияны айтсақ, мына жаңағы Германияны айтсақ, олардың тарихы үлкен бізден қарағанда. Олардың да қарасы бөлек. Мемлекетіміз, бірақ біздің сол француздар секілді бірнеше ғасыр күтуге уақытымыз жоқ қой. Біз олармен бірге бәсекелесуіміз керек. Қазіргі бізге ең біріншіден біз қазір инновация жағына көңіл бөлу керек.
мына ВСП да келе жатыр, ертеңде су келсе, оған да бір оны ойласақ, елбасы не үшін келе жатыр оны? Ол біріншіден инновация. Әрине, олар қазір бір шетелдер келіп салып кетсе, олар салып кетеді. А бірақ біз одан не салудан қаламыз, не инновация жағынан, не технология жағынан қалып қоямыз. Бізге қазір осы бүгіннен бастап үйрену керек сол жағынан. Ал енді біздің қазір инновация жағынан. Әрине, ол біріншіден сразу ақша бермейді. Қайтарып бермейді ақшасын. Но бірақ оған қазір көңіл бөлмесе, ертең мына жастар отыр, ертең қалып қоямыз, ертең болашағымыз өте қиын болады. Екіншіден қазір енді асқарымызға бұл жерде мынандай сауал туындайды. Бүгінде Астана қаласындағы ең ірі құрылыстарды несін жасырайық? Түркиялық компаниялар соғады. Иә? Мемлекет жаңағы тендер жариялағанда соларға көбірек сенім білдіреді. Енді ертең сол экспоға салынатын ғимараттар өте талаптар жоғары. Күн энергиясымен қамтамасыз етілуі